Assalamualaikum, halkalağın əlumet. Армысыз көрермен эфирде 24 кезе таңы. Студияда Динара Кунахина. Жарияшы Дастан Мырсад. Біз бастаймыз. Биыл 14400-ге жуық этникалық қазақ тарихи отанына оралды. Олы көш басталған 1991 жылдан бері республикаға 1 миллион 142.000-нан астам қандас келді. Қоныс аударған жұрт елдің әр өңіріне тұрақтады. Мысалы, Қытайдың Іле Қазақ автономиялық облысынан 2007 жылы қоныс аударған Қабиден Қуанышбай алғашқыда Түркістан облысының Кентау қаласына табан тіреген. Қазір Астанада тұрады. Жалпы шекараның ар жағында қалған жұрт атамекенге деген сағыныш үнемі елге қарай тартып тұрады дейді. Сол себепті ата жұрт құшағын ашқанда алып ұшып келіп жатқан ағайынның қарасы әлі де үзілер емес. Төлеген Айбергенов айтқандай сағынбай еш нәрсе мәңгілік болмайды. Сондықтан да сағыныш бала кездегі отанға, елге деген сағыныш бізді жетелеп осы жердің, тіпті осы елдің астанасына алып келген. Ол үлкен сағыныш, ол ұлттық сағыныш, ол рухани сағыныш. Ол жерде әрине ешкімнен түртпек көріп, ешкімнен тепкі көрген жеріміз жоқ, бірақ қазақ деген елдің отаны, шаңырағы, керегесі осы жерге тігіліп шаңырағы көтерілгендіктен осы елге деген балалық сағыныш, ұлттық сағыныш сол кезде біздің жүрегімізде қаулаған еді. 33 жылда Қазақстан халқының саны 23,5%-ға көбейді. Яғни 1991 жылы елде 16,4 миллион адам болса, қазір 20 миллионнан асты. Оның ішінде тәуелсіздік жылдарында дүние есігін ашқан сәбилер мен ата мекеніне оралған отандастарымыз бар. Мәселен, осы жылдары 10 миллионнан астам шақалақ өмірге келсе, 1,6 миллион адам көшіп келген. Қайтыс болғандар мен қоныс аударғандарды ескерсек, өсім 3,7 миллион адам. Мысалы 23 жылды сол тәуелсіздік алған жыл 91 жылмен салыстыратын болсақ, туу саны 10%-ға өскен. Яғни 153 мыңнан 388 мыңға дейін. Ал оның ішіндегі айтары болсақ, ең жоғары көрсеткіш 21 жылы 446 мың бала туылып, рекорд көрсеткіштер келген. Ал өлім көрсеткіші бойынша 2,7%-ға азайған көрсеткіш. Яғни 134 мыңнан 130 мыңға дейін. Оның ең жоғары көрсеткіші тура сол 21 жылы 182 мың адам қайтыс болған болатын. 2050 жылға қарай елдегі әр 6-шы адамның жасы 60-тан асады. Қазір 25 пен 65 аралығындағы қазақстандықтардың саны 9,7 миллионнан асқан. Ал 1,8 миллион адам 65 талқымдады. 25 жасқа дейінгі азаматтар саны 8,5 миллионнан асып, жалпы халықтың 42%-ын қамтып отыр. Ұлттық статистика бюросы жыл басынан бері елде 185 мың бала дүниеге келгенін хабарлайды. Табиғи өсім 118 мың адам. Туу көрсеткіші әсіресе Маңғыстау, Түркістан өңірі мен Шымкент қаласында еселенді. Кейінгі жылдары елге көшіп келген қандастар қатары өсіп келеді. Бұл өсімге әрине мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған қолдау шаралары жақсы әсер етіп отыр дейді сарапшылар. Сонымен қандастарға қандай қолдау шаралары көрсетіледі? Бұл туралы әріптесіміз Нұрқанат Қанапия тарқата әңгімелеп бермек. Қайырлы таң, Нұрқанат. Сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таң әріптестер. Мемлекет тарапынан айтарлықтай қолдау бар. Бұл бағытта 5 бағыт бойынша қолдау көрсетіледі. Сәлден кейін айтып берейін толық. Жыл басынан бері 14391 этникалық қазақ тарихи отанына оралып, қандас мәртебесін алды. Еңбек және халық әлеуметтік қорғау министрлігінің ақпаратына сүйенсек, олардың көпшілігі Қытайдан келген. Яғни қазақ жеріне қазығын қаққандардың жартысына жуық шығыстағы көршілерден қоныс аударды. Ал Өзбекстаннан көшіп келгендер 39% еңсеріп отыр. Сонымен қатар бұл тізімде Моңғолия, Түркменстан мен Ресейден оралғандар үлесі айтарлықтай екенін атап өтуге болады. Қоныс аударушылардың басым бөлігі жастар, яғни еңбекке қабілеттілер саны 57%-дан асады. Ал 33% еңбек жасына жетпесе, 9%-дан астамы зейнет жасындағы жандар. Білімі мен білігіне назар аударсақ, еңбекке қабілетті жастағы қандастардың 17,9% жоғары білімді, 24,4% орта кәсіби білім иесі. Сондай-ақ 54,4% жалпы орта білімді болса, кейбірінің білімі жоқ. Бұл азаматтардың ортаға сіңіп кетуіне отандастар қорда жәрдемдесіп келеді. Шетелдегі этникалық қазақтардың Қазақстанға қоныс аударуы да басты назарда. Мысалы, шетелден
Ya endi özüñiz de bilesiz, bir memleketten ekinşi memleketke qoñus audarmaq tügil, jañ bir oblıstan ekinşi oblısqa köşip kelüdiñ özi qanşama qıyındık. Şeteldegi qandaştarımız misalı Qazaqstandagı qoldanıstagı zañdardı, memlekettik bağdarlamalardı, jañ özüñiz aytıp atqan qandaştarğa arnayı memleket tarapından qoldanatın qoldaw şaralarını misalı bile bermeydi. Qoñus audaruvçılardıñ köbeyüwine memlekettik qoldaw şaralary ıkpal etip otur. Hükümet qandaştarğa 5 bağıt boyunca kömek kötsetip, baspana men kamtımasız etuw, jumısqa turguzuw, käsip aşuwğa kömektesuw sında şaralar karastırılgan. Bul kömektergä ee boluw üçin hükümet bekitilgen oblıstarğa köşüp baruwğa tiyis. Osı arada eñbek küşi tapşı aymaktarğa köñül bölünip otur. Yağni Akbola, Abay, Kostanay, Pavlodar, Şıgıs Kazakstan jäne Soltüstük Kazakstan oblıstarına kvota bölündi. Soltüstük öñirlerde misalı barlık beyimdeu şaralar karastırılgan. Qoñus audarğan qandaştarımızdı kütip aluwdan bastap, misalı qandaş mertebesin alu, ara qaray jumısqa turguzu, balaların bala bakşağa ornalastıru, mektepke ornalastıru, üy jaymen kamtamasız etu, tipti jañağı öz kasıbın aşu, mal ösiru degen siyaktı, sonun barlığına kol jetkizu üşin tek qana osı hükümet tarapınan aykındalgan öñirlerge qoñustanğan jön eken tüsindiremiz. Кез келген жерде басты мәселе баспана екені белгілі. Осы орайда қоныс аударушылардың үй салуға немесе сатып алуға алған ипотекалық несиесінің жартысы мемлекет есебінен өтеледі. Яғни әр отбасыға 4 миллион 880 мың теңгеге дейін қайтарымсыз қаржы бөлінеді. Одан бөлек мемлекеттік қолдау шаралары субсидия түрінде ұсынылады. Отбасының әр мүшесіне 70 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде теңгеге шақсақ 258 мың теңге мөлшерінде көмек беріледі. Сондай-ақ тұрғын үй жалдауға және коммуналдық қызметтер ақысын төлеуге бір жыл бойы 30 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде дейін төлем жасалады. Яғни бұл мақсатта ай сайын 55 мың теңгеден 110 мың теңгеге дейін төленеді. Биылға 3033 адамды қабылдауға квота бөлінді. 1 қазандағы мәліметке сүйенсек, осы квота бойынша 2400-ден астам қандас көшіп келді. Жыл басынан бері 2140 қандасқа қолдау шаралары көрсетілді. Оның ішінде 575 адам тұрақты жұмысқа орналасты. Бұл тұрғыда жұмыс берушілерді ынталандыру мақсатында мемлекет тарапынан көмек жасалады. Былтыр пилоттық режимде Қазақстан елшіліктерінде бір терезе қағидаты бойынша қандас мәртебесін беру тетігі іске қосылды. Пилоттық жоба шеңберінде республика аумағына кірмей-ақ қандас мәртебесін алуға болады. Бүгінде шетелдегі қазақтардан 19 мыңнан аса өтініш қабылданды. Әріптестер, бүгінге дайындаған ақпарат легі осындай болды. Сөз сіздің өздеріңізге тапсырайын. Рахмет, Нұрғанат. Біз жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырамыз. Президенттің тапсырмасы бойынша мемлекетке қайтарылған қаражат есебінен Түркістан және Ақмола облыстарында әлеуметтік нысандар салынады. Ya, алғашқы екі әлеуметтік жобаны жүзеге асыруға үкімет арнаулы мемлекеттік қордан қаржы бөлу туралы шешім қабылдады. Мемлекет сыртқа кеткен қаржыны қайтарып, оны ел игілігіне бағыттауды жалғастырып отыр. Осының арқасында Ақмола облысының Зеренді ауылында ауданы 6000 шаршы метрден асатын спорт кешенін салу жоспарланып отыр. Нысан бір ауысында 80 адамды қабылдайды. Онда аудан тұрғындарының барлық спорт түрімен айналысуына жағдай жасалынады. Ал бұл Түркістан облысының Темірлан ауылындағы өнер мектебі. 1974 жылы қабырғасы қаланған ғимарат санитарлық және өрт қауіпсіздігі талаптарына сай емес, күрделі жөндеуге жарамайды. Енді оның орнына 300 орындық жаңа өнер мектебін салу жоспарланып отыр. Бұл жердің соғылғанына 50 жыл болды. Қаншама түлектер ұшып жатыр бұл жерде. Енді мынау жаңа ғимарат салады деп қуантып жатырсыздар. Өте керемет, қуаныштымыз. Ауылға көңіл бөліп жатқанына бізге жаңағы заманауи үлгіде болса, типті үлгіде болса дейміз қазір. Мінекей қазіргі жаңаша базадағы жаңа база менен жұмыстар болса, аспаптарымыз жаңартылса. Жаңа өнер мектебін салуға 890 миллион теңге қаржы бөлінеді. Балалар жайлы ортада музыка мен хореографиямен айналысуға мүмкіндік алады. Қазір енді уақыт басқа, заман басқа, талап басқа. Сондықтан Темірланға жаңадан ғимарат салу жоспарланып жатыр. Осындай ауыл мектебіне көңіл бөліп, өнердің, қазақ өнерінің дамуына үйтіп отырған ұжымға
ғимарат салуды қолдап отқан үшін үлкен рахмет айтуымыз керек. Бұл ауданның 60 жылдығына үлкен тарту болады деген ойдамын. Мемлекетке қайтарылған қаражат арнаулы қорда сақталады. Қазір онда 177 миллиард теңге жинақталған. Бұл қаражаттың барлығы әлеуметтік және инфрақұрылымдық объектілерді салуға, басқа да әлеуметтік маңызды жобаларды іске асыруға бағытталатын болады. Қуандықтан Абас, 24 кейзет. Атырау облысында тәуелсіздік алған 33 жыл ішінде 835 миллион тоннаға жуық мұнай өндірілді. Биылғы 9 айдағы көрсеткіш 39 миллион тоннаға жетті. Ел экономикасының күре тамырына айналған өңір жыл санап дамып келеді. Мұнай-газ саласында бірнеше өндірістік кәсіпорын ашылды. Егемендік алғалы ел экономикасының дамуында мұнайшылардың еңбегі ерен. 1993 жылы ашылған теңіз кен орны жылдық өндіріс қуатын 1 миллион тоннадан 29 миллион тоннаға ұлғайтты. Қазір жобасының арқасында экономикаға 200 миллиардқа жуық доллар құйылды. Теңіз мұндаған қазақстандықты кәсіби маман ретінде қалыптастырды. Атырау облысына мектеп, аурухана, спорт кешендері, балабақшалар сияқты 120-дан астам әлеуметтік нысандарды сыйға тартты. Қазір өндіріс жанданды. 33 жыл ішінде өңірде 835 миллион тоннаға жуық мұнай өндірілді. Сала қарқынды дамып келеді. Елдің дамуы жолында мұнайшылардың маңдай тері жатыр дейді саладагері Мақсымыз Басып. 1992 жылы Қисынбай кен орны, 1995 жылы Аққұдық кен орындары іске қосылса, кейінгі жылдары 94-95-те біз оңтүстік шығыс прорвадағы батыс алаңын игердік. 2006 жылы біз Тайсойған полигонынан бірінші ғаз кен орнынан алғашқы мұнайды алдық. Қазақ мұнайының ел экономикасына қосқан үлесі мен зор деп есептеймін. Мұнайшылар әлде де өздерінің үлесін қосады, жоғары деңгейде болады деген ойдамыз. 2022 жылы ресми ашылған полипропилен зауыты жылына 550 мың тонна өнім шығаруға қауқарлы. Ішкі нарықты қамтитын полипропилен шетелге де экспортталады. Зауыттағы жұмысшылардың дені жергілікті тұрғындар. Основными направлениями для экспорта. Өнімдерді Түркия, Еуропа, Ресей, Қытайға экспорттаймыз. Қазір зауытта 628 адам еңбек етеді. Соның шамамен 80% жергілікті тұрғындар. Биылғы 9 айда 180 мың тонна полипропилен өндірілді. Ал Қашаған кен орны соңғы 30 жылда дүние жүзінде теңіз қайраңынан табылған мұнай қорының аса ірі көлем сақталған аймақ. Каспийдің солтүстігіне алғаш боп бұрғы салған Қазақстан 112 миллион тонна мұнай мен 69 миллиард текше метр газ өндірді. Қазақстандағы көмірсутегі шикізатының 65% орналасқан Атырау өңірі үшін мұнай-газ өнеркәсібі ерекше басымдыққа ие. Экономиканың күре тамыры саналатын сала өзге де бағыттардың даму даңғылына жол ашты. Осылайша еліміз 30 жылдан астам уақытта мұнай өндіру бойынша әлемдегі 15 елдің қатарынан табылды. Асланбек Шығыра, Амантай Мәтеріп, Жандос Рахметуллин, 24 кезет, Атырау облысы. Аққала ауылында әуежай салынады. Бұл Абай облысы Ақсуат ауданындағы елді мекен. Әлеуметтік маңызы бар нысанның құрылысы жеке инвестор есебінен қаржыландырылады. Қазір әуежайдың жобалық сметалық құжаттары әзірленіп жатыр. Құрылыс орны да белгіленді. Әуежай тапсырылған кезде Тарбағатай, Көкпекті және Зайсан ауданының тұрғындары Семей, Өскемен, Алматы мен Астанаға ұшақпен қатынайды. Нысанның құрылысы өңірдің туризм саласын дамытуға да оң ықпал етеді дейді мамандар. Жобаны жүзеге асыру үшін шамамен 4 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалады. Жыл соңына дейін әуежай жобалық сметалық құжатын дайын болады деп есептеп отырмыз. Март, наурыз айына дейін және экспертизадан шығару жоспарда бар. Біздегі елеке сазы бар, қазір жерде Дора деген жаңағы туристік орталық бар. Оған да жаңағы халықтың келуі осының түгеліне әуежай құрылысының үлкен септігі бар. Ақтөбе облысында жол құрылысы мен жөндеу жұмыстарын онлайн бақылауға мүмкіндік беретін цифрлық платформа іске қосылды. Онда жоба әзірленгеннен бастап қолданысқа берілгенге дейінгі барлық процесті онлайн көруге болады. Жұмыс кестесі де енгізілген. Сонымен қатар аймақтағы жол құрылысының келер жылғы жоспары да сол жерде жарияланады. Қазір жүйеде облыстағы 112 жоба бойынша ақпарат бар. Платформада мердігерлер жайында да барлық ақпарат бар. Бұрын қандай жобалармен айналысқаны, немесе қазіргі сәтте қандай нысандарды салып жатыр, бәрін көруге болады. Мердігердің жұмыс сапасына баға беріп, компаниялардың рейтингін жасауға да мүмкіндік бар. Дасан, қазір жантақ пен түйе сүтінен жасалған өнімдерге жапондардың көңілі
ауып отыр екен. Иә, Қызылордаға келген шетелдік мамандар Арал ауданында өндірілу бастаған шай мен сабынды Орта Азия мен Күншығыс еліне экспорттауға ұсыныс жасады. Арғысын әріптесім айтсын. Бір ауыл бір өнім жобасы 1961 жылы Жапонияда басталған. Нәтижелі болған соң Қазақстанда да қолға алынды. Бүгінде ауылдықтар бизнес идеясын жүзеге асырып, табиғи таза өнім өндіріп жатыр. Өңірлердегі кәсіпкерлік палатасы қолдау жасап отыр. Артылған өнімді экспортқа шығару міндеті тұр. Осы орайда жапониялық сарапшылар Қызылорда облысында қолға алынған жобалармен танысты. Осы өнімдерді терең-терең зерттей отырып, онда мынау Қырғызстанға және Жапония еліне шығаруға жұмсайтын болады. Және ол жерге барған кезде де өздерінің жаңағы тәжірибесімен әрі қарай маркетинг дейміз ғой, жаңағы сату несін жолдарын қалай қаптама жасау керек, қалай қып жаңағы дәмін өзгертуге болады деген сияқты мәселелерді айтып жатыр. Түрлі өсімдіктің қоспасы бар сабында Арсена Күшжанова отбасымен бірге қолдан жасайды. Әзірге айына 100 келі өнім шығарады. Көбіне дәруменге бай, ешкі, түйе сүті мен жантақ қолданады екен. Негізі күрделі процесс қой, бұл табиғи емдік сабын істеп шығару. Үйреншікті бір жыл уақытыңда алады, сен дұрыс емес істейсің, қоспаларын дұрыс емес қоспайсың, бірақ сол талмай еңбектенуінің арқасында қазір жақсы, көп жеті қалаға жіберіп жатырмыз. Арал қаласының тағы бір тұрғыны Жұлдыз Нұрперзент қызы ендалада түйеге ғана азық болған жантақты жинап емдік шай өндіре бастаған. Қарапайым тікен шөптің қасиетін бұрыннан білгенмен оны кәсіп көзіне айналдыруды бір ауыл бір өнім жобасы аясында қолға алдым дейді қала тұрғыны. Негізі осы аралдан өзетін жантақты бұрын үлкен кісілер, аталарымыз, әжелеріміз ішіп жүретін бұл шайды. Сол кезден бастап уже біздің құлағымызға сіңіп қалған десек те болады бұл шайдың пайдасы. Қолдан жасайтын болғаннан кейін ешқандай құрылғысыз айына 25-30 килограмм шығарып тұрмыз. Бір ауыл бір өнім жобасының Орта Азия бойынша сарапшылары Арал өңірін аралап, түйе сүтін өндіру, жантақтың өсу ортасымен танысқан. Жапониялық мамандар табиғи таза өнімнің сапасын арттыру және оны экспорттауға қатысты ұсыныс білдірді. Аралдық кәсіпкерлердің бұл бастамасы жақсы нәтиже көрсеткен. Бизнес идеяның болашағы зор деп есептейміз. Өндірісті дамыту үшін қандай шараларды атқару керек екенін айттық. Қаптамасының дизайнын жасауға көмектестік. Өнімді экспортқа шығару жоспарда бар. Бір ауыл бір өнім жобасының қазақстандық үлгісі жергілікті брендті қалыптастырып, кәсіпкерлікті дамытуға, ауыл әлеуетін көтеруге жол ашады дейді мамандар. Нұрлан Жақыпбеков, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Бәйділдаев, Қызылорда облысы, 24 кезет. Шығыс Қазақстан облысында балалар үшін қауіпті орындардың электронды картасы толықтырылып жатыр. Тұрғындар қараңғы көшелер мен жолдарды, ашық құдықтарды, қараусыз құрылыс алаңдары мен ғимараттарды белгілеп сонда жүктей алады. Жинақталған мәліметтер жергілікті әкімдік пен коммуналдық қызметтерге жіберіледі. Электронды картаны прокурорлар да бақылап отырады. Әсіресе жол қауіпсіздігіне басымдық беріледі. Жыл басынан бері облыс жолдарында 286 бала зардап шеккен. Өңірдегі балалар құқығы жөніндегі уәкіл Оксана Каленованың айтуынша, бұл карта мәселені уақытылы шешіп қауіп-қатердің алдын алады. Каждый желающий может указать. Әрбір тұрғын өзі байқаған қауіпті нысан туралы хабарлап, сол жердің мекен жайын қалдырса, үлкен қатердің алдын алады. Тіпті фото суретін жіберсе болады. Әрі қарай оны жергілікті атқарушы органдар қадағалауға алады. Сол орындарды қоршап, барынша қауіпсіз етеді. Баланың көңілі далада. Осы бала үшін алаң көбейді. Соның бірі квадробика. Өйткені жануардың кейпіне еніп, төрт аяқтап жүру қоғамда сәнге айналып барады. Иә, квадробиканың түп төркіні Күншығыс елі. Осыдан 6 жыл бұрын жапондық спринтер 100 метрді 18,5 секундта 4 аяқтап жүгіріп өткен. Бұл рекорд. Солақ екен оған еліктеушілер де қаптады. Квадроберлердің қарсы әлем елдері қандай шара қолданып жатыр? Сарапшылар бұл құбылысқа көзқарасы қандай? Тақырыпты халықаралық шолушымыз Әсия Нұрлыбаева тарқатуға әзір. Қайырлы таң. Сөз кезегі өзіңізде. Біз тыңдауға дайынбыз. Қайырлы таң әріптестер. Иә, жалпы психологтар бұл ерсі қылықты қоғамда елең еткізген спорттық дағды деп жатса, ал енді бірі мұның жалпы психологиясына адамдардың өсіп өркендеуіне балалардың әсер етіп отыр дейді. Сондықтан толығырақ мен бұл туралы Шартара байдарында айтып беремін.
квадробиканы жапондык Киничи Ито атты спринтер бастаган дейт. Ол бала кезинен ак 4 аяктап жүгүретин. Маймылша секирип, көпчүлүктүн көңүлүн аулаган Ито бул өнөрүн пайдага асырууну көздөйт. 2008 жылы 100 метрде 18,5 секундта жүгүрүп өтүп, Гиннестин рекордтор китабына енет. Будан соң атагы жайылып, Жапонияда оган еліктеушілер көбейет. Илешала америкалыктар одан әлемнің өзге жастары да өстеніп сәнге айналған. Менің байқауымша, бұл әрекетке көбіне бастауыш сыныптағы балалар әуес. Егер баланың білім алуға құштарлығы төмендесе, психикасы әбес әрекеттерді жасауға бейімделе бастайды. Стреске тап болған оқушы тіпті жануардың азығын жеуді үйренеді. Ол аздай науадан су ішеді. Баланың психикасының қаншалықты нашарлайтынын енді елестетіп көріңіз. Ал дене шынықтыру мамандары квадробиканың пайдалы тұстары бар дейді. Яғни дененің барлық бұлшық еті қимылдайды. Тіпті 4 аяқтап жүрудің бірнеше түрі бар екен. Оның алғашқысы жапондық спринтердің техникасына негізделген маймыл стилі. Ол жылдам серпінді қозғалыстармен сипатталады. Баяу қозғалыс аю стиліне жатады. Кейінгісі мысық тәрізді жүру. Бұл қимылда акробатикалық элементтер қолданылады. Квадробика барлық денені қимылдату арқылы епті болуға үйрететін жаттығу түрі. Бұл қимылдар әртүрлі дене түрлеріне оңай икемделеді. Сондай-ақ жүрек соғу жиілігін арттырады. Қазір квадробикаға біраз ел тыйым салып жатыр. Өзбекстанда жануарларға еліктеуші жастар жазасыз қалмайды. Билік әбес әрекетке барғандардың ата-аналарына 147 ақш доллар көлемінде айыппұл сала бастады. Сондай-ақ ел тұрғындарына Өзбекстанның білім туралы конституциясы мен заңында белгіленген құқықтық нормаларды сақтауды талап етті. Бұл мінез-құлықтың кәмелетке толмағандардың психикалық денсаулығына зиян тигізіп, агрессияға әкелуі мүмкін екені ескертілген. Ресейде де бұл мәселенің алдын алуға әлден тырысып жатыр. Көршелде квадробикаға тәуелді балалардың тәртіпсіздігі үшін ата-аналарына заң жүзінде шара қолдану қарастырылып жатыр. Құқықбұзушылық үшін қылмыстық жауапкершілікке тарту көзделген. Орыс православие шіркеуінің діни қызметкері Геннадий Шкиль квадроберлердің әке-шешесін ата-ана құқығынан айыруды ұсынды. Қатаң шара қолданылмаса, қоғамға үлкен қауіп төніп тұр дейді ол. Многие из нас живущие в Біз өмір сүріп жатқан қоғамда кей ересектердің психикалық ауытқушылығы бар дер едім, өйткені балаларының ит мысық құсап үріп мияулағанын көріп, қой деудің орнына күшігім марғауым жарайсың деп еркелетеді. Олай болса балаларын педиатрға емес ветеринарға апарып көрсету керек қой. Алдымен ата-аналарды жөнге салу керек. Бұл әрекет Европада да белең алды. Кәрі құрлық елдері ерсі қылық танытқан балалар мен жасөспірімдерге қарсы шара қолданып, жазаға тартуды жөн санайды. Қазір кей елдерде квадробикаға шектеу қою жолдары қарастырылып жатыр. Әзірге бұл бастаманың заңды түрде қашан қолданысқа енетіні белгісіз. Естімеген елде көп. Қыруар қаражат жұмсап, итке айналған жігіт те квадробиканы бастаған Жапония азаматы. Желінің басты кейіпкеріне айналған Токо есімді жапондық арманын жүзеге асыру үшін иттің костюмін тіктірген. The Guardian басылымы осылай деп жазады. Олардың айтуынша мамандар иттер сіспетті костюмді 40 күн дайындаған. Оған бас аяғы 12,000 евро қаражат жұмсалыпты. Токо қазір адам ішетін тамақтан бас тартқан. Ит құсап, үйшікте өмір сүреді. Ит аяқтан ас ішеді. Тіпті көшеде ит сияқты үріп, өзінің күнделікті өмірін әлеуметтік желіде дәріптеп жүр. Ол жариялаған видеолардың қаралым саны 25 миллион, ал жазылушылар қатары 400 мыңнан асып кеткен. Бала кезден имиджімді өзгертуді армандадым. Иттің киімін кигенде өзімді бақытты сезінемін, өйткені қиялым шындыққа ұласады. Я әр кәлләда бір қиял дейді, бірақ квадробика көпшілікті шошытып отыр. Өйткені бала көңілі сенгіш келеді ғой, ертең жалпы осындай әрекеттерді қайталамасына кім кепілі олардың. Сондықтан олар жаман әдетке үйір болама деген қауіп те бар. Сия, біз сіз айындаған жаңалықтарды көріп таңғалып отырмыз. Бұл жалпы енді эмоциялға ауытқу ма, әлде агрессияны шығарудың бір жолы ма? Жалпы психолог мамандар не дейді? Жалпы бұл негізі фитнес тренер, фитнес тренд, кешірім өтінем, бүгінде сәнге айналған квадробика ұғымы қазір көп елде қолданылып жатыр. Жаңа әу баста өзім айтып өткенімдей, күншығыс елінен бастау алса, бүгінде әлемнің барлық еліне таралып жатыр.
мына көршіміз Өзбекстан, Ресей, тіпті Европа елдерінде осы әдетті қайталап жатыр. Негізі психологтар екі түрлі ойда. Енді бірі бұл балалардың психологиялық ауытқушылығы деп санайды. Өткені көбінесе осындай сәнге айналған трендтерді көрген бала оқудан мүлдем бас тартады, сондай осы әдеттерді қайталап сол психологиялық ауытқушылыққа бейімделіп кетеді екен. Ал кей психологтар мұны спорттық дағды деп жатады. Яғни күнделікті біз спортпен айналысамыз ғой. Соның бір денеге, ағзаға пайдасы бар дейді, және дененің барлық бұлшық еті қозғалады. Сондықтан ол қарапайым құбылыс, ешқандай да зияны жоқ деген пікірде бар. Динара, сен енді бұрын жаңа жылдық мерекеде киетін едік қой, мысықтың түрлі жан-жануардың киімдерін. Бірақ дәл осылай күнделікті киімге айналады деген ой болмаған бұрын адамдарда. Мысалы жаңа көріп отырмыз, өзінің арманын орындау үшін иттің киімін бәленбай ақшаға тіктіріп, сол ит болып асышып ойнайды екен. Бұл сұмдық, қарап отырсаң не екісі? Иә, дүниеде жалпы мындай сұмдық жайттар өте көп негізінен. Сондықтан әр адам осы оқиғалардан өзіне сабақ алса деген. Және әр ата-ана да сақ болу керек. Әрине. Рахмет сізге. Иә, біз ары қарай шетел жаңалықтарымен жалғастырайық. Израиль әуе күштері Хезболла қозғалысының командалық орталықтарын атқылады. Еврей елі қорғаныс армиясының баспасөз қызметі келтірген мәлімет бойынша, Ливанның оңтүстігінде бас аяғы 10 санға соққы жасалған. Ведомство өкілдерінің айтуынша, шабуылға дейін аталған аймақта өмір сүретін тұрғындарға хабар берілген. 23 қыркүйекте Израиль Хезболлаға қарсы солтүстік жебелері операциясын бастаған еді. Содан бері аталған қозғалыстың Ливанда орналасқан әскери нысандарына әуеден соққы жасалып келеді. Хезболла қозғалысы аймақтағы атыс тоқтамайынша Израильмен келіссөз жүргізбейді. Ұйымның ақпараттық қызмет басшысы Мухаммед Афиф баспасөз мәслихатында осылай деді. Оның айтуынша, шабуылдар толастамайтынша Израильмен келісімге келу мүмкін емес. Мухаммед Афиф Израиль жасап жатқан қылмыстың негізгі сыбайласы ақ шекенін айтып, жауапкершілікті Америкаға жүктеді. Себебі бұл ел халықаралық конвенцияда тыйым салынған ақ фосфорлы оқ дәрілер мен кассеталық снарядтарды жеткізуді жалғастырып жатыр, дейді ол. 2023 жылдың 7 қазанынан бері жалғасып келе жатқан Израиль шабуылдарынан Газа секторында 100 мыңнан аса азамат зардап шеккен. Бұл туралы анклавтың денсаулық сақтау министрлігі Телеграм парақшасында хабарлады. Аталған ведомство келтірген дерек бойынша кейінгі тәуліктің өзінде еврей армиясының атқылауынан 84 адам көз жұмған, 154 палестиналық жарақат алған. Жалпы таяу шығыстағы ахуал былтыр қазанда ушықты. Содан бері қарулы қақтығыстың тоқтайтын түрі жоқ. Куба халқы бірнеше күн бойы жарықсыз отыр. Өткен аптаның соңында елдегі ең ірі электр станциясы істен шықты. Иә, жұрт жарықсыз күн көріп әлек боп жатқанда аралда тропикалық дауыл соғып жығылғанға жұдырық болды. Тілшіміз жалғастырсын. Жарық жоқ, үйдің іші ыстық. Содан кубалықтар кешкі уақытта көшеге шығып, көңілдерін түсірмеуге тырысуда. Амал таусылған тұрғындар проблемаға биліктің назарын аудару үшін ыдыс аяқ сылдырлатып, өз наразылығын білдіруде. Билік проблеманың барын мойындап отыр. Елде энергетикалық дағдарысқа байланысты төтенше жағдай жарияланып, мемлекет басшысы мәлімдеме жасады. Қазір қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Инфрақұрылымдардың 36%-на электр энергиясы берілді. Алдағы уақытта жағдай біртіндеп жақсаруы тиіс. Бірақ тұрғындардың оған сенгісі жоқ. Өйткені өткен аптаның соңынан бері мамандар электр энергиясының берілуін қалпына келтіріп жатқанымен жарықтың жаппай өшірілуі осымен бірнеше рет қайталанып отыр. Жұмадан бері жарық жоқ. Үйде 85 жастағы жеміз бар. Сол кісіге қиын. Электр энергиясымен қоса су да жоқ. Кеше кейбір аудандарда 3 сағатқа жарық берді деп естідік. Бізде сол жұмадан бері электр энергиясы әлі жоқ. Телефондарымыз өшіп тұр. Тоңазытқыш жұмыс істемейді. Ішіндегі азық-түліктің бәрі бүлінді. Кубаға демалуға баратын саяхатшы көп. Туризм өкілдері мына жағдай салаға кері әсер етіп жатқанын айтады. Қонақ үйлерге шағым түсіргендер де аз емес. Үйлеріне ерте қайтып кеткендер де жетерлік. Десе де демалушылардың көбі бұл жағдайға түсіністікпен қарап жатыр.
Gazet jurnallarda Kubadagı problema turalı jazıp jatır. Biz bärin bilip keldik. Konak üydü ne jarık, ne su bolmat. Dese de kubalıklar bizde jılı karşı alıp, kollarından kelgenşe kömek körsetip jatır. No electricity, Biz келгенде жарық болмады. Әуежайда қиындықтар туындады. Бірақ осының өзі бізге қызық. Қонақ үйде отыра бермей көшеге шығып, тұрғындармен жақынырақ таныстық. Бірге көңіл көтердік. Жарықтың жаппай өшірілуіне электр станциясындағы ақау себеп. Нысандардың көбінің тозығы жеткен. Ол аздай аралды мемлекетте экономикалық дағдарыстан станциялардың қызметіне қажетті жанармай да тапшы. Осыған байланысты Кубада жарықтың өшірілуі жиі қайталанатын болған. Бірақ мынадай жағдай алғаш рет тіркеліп отыр. Билік алдағы сағаттарда бәрі қалпына келеді деп уәде етеді. Жұлдыз Адагелдиева, Тамерлан Ким, Еламан Мустафа 24 кезет. Қорғаныс министрлігі жоғары оқу орындарында тегін оқуға грант алған мерзімді әскери қызметшілердің тізімін жариялады. Грант саны 1500 орын. Оған 2023 жылы күзде әскерге шақырылған 17927 сарбаз үміткер болды. Грант байқауына қорғаныс министрлігінен 8169, ұлттық ұланнан 6441, төтенше жағдайлар министрлігінен 315 болса, шекара қызметінен 2715, ал мемлекеттік күзет қызметінен 287 сарбаз қатысыпты. Мерзімді әскери қызметшілерге білім гранты қалай бөлінеді? Бұл сұрақты Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігі әскери білім және ғылым департаментінің цифрландыру және жоғары оқу орындарын қамтамасыз ету басқармасының офицері Рүстем Төлегенов мырза жолдай. Қазір бізде студияға келді. Хош келдіңіз, Рүстем мырза. Хош келдіңіз. Сонымен осы грант қалай бөлінеді? Алғашқы сауалымыз. Қалай таңдайсыздар? Қорғаныс министрінің бастауымен алған мерзімдік қызметтік уәждемесін арттыру барысында жасалған жоба, срочный 2.0 бағдарламасы 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап өз бастауын алды. 2023 жылға ол екі кезеңде 1500-1500-ден жалпалғанда 3000 ұсыным егерлер тағайындалды. Солардың тарапынан 1000-нан астамы оқуға түсіп, одан 200 шақтысы бір жылды өте келе әскери кафедраға бел буып, өздерінің өмірін ары қарай әскери қылып жалғастырғысы келіп, әскери кафедраға түсіріп, запастағы офицер атанғысы келіп, және де осы 2024 жылдың 1 жартысында 1500 ұсыным бөлінді. Осы таяуда ғана 4-ші бөлім болды. Ол жерде де тағы 1500 ұсыным бөлінген болатын тұғын. Жалпы алғанда 6000 ұсыным бөлінді. Ол дегеніміз сарбаз әскери бөлімге келгенде срочный 2.0 бағдарламасына тіркеледі. Жыл бойы алған бағалары жауынгерлік дайындық атысы бар, мемлекеттік құқық дайындығы бар, саптық дайындығы бар, дене шынықтыру дайындығы бар, және жалпы жарғылары бар, психологиялық тұрғыдан бағаланады. Жеке тәртіпті бағаланады және арнайы қызметтері оның бәрі бағаланып, жылдық қорытындысы бір жүйеге келтіріліп, қорытынды бал шығарады. Сол жүйеге енгізіліп, сұрыптаудың нәтижесінде жаңағы осы 2 жылдың ішінде Қазақстанның сол қорғаныс министрімен және президентіміздің бастауын алған бағдарламаны қолдап, 80-нен астам жоғары оқу орнын өзара келісу жүргізіп, өз тараптарынан тегін оқуға келісімге қол қойып, сондай шаралар өткізді. Яғни әскерішілік конкурс өтеді ғой. Белгілі бір ұпай санын алған әскери қызметшілер ғана грант ала алады ма? Иеміз, кез келген сарбаз әскер қатарына келгенде өз ниетін білдіреді. Ол мерзімдік қызмет аяқталғанға дейін өз ойын өзгерте алады. Мысалы, келген уақытта ол мен оқымаймын деп айтуы мүмкін, қатыспаймын деп конкурсты ерікті. Ал қызмет аяқталғанға дейін ойын өзгертіп, ата-анасымен сұхбаттасып, қасындағы әріптестерімен сұхбаттасып, егер де ойын өзгерткен жағдайда жаңағы командирлеріне ұсыным беріліп, олар жүйеге енгізеді, қандай оқу орын. Сол жүйеде көрсетілген, осы келіссөз жүргізген 80-нен астам оқу орын сол жүйеде бар. Сол тізімдемеге қарап, өзінің тұрғылықты жері бар, және де келешекте атқаратын қызметіне байланысты, мамандығына байланысты өз оқу орнын таңдайды. Үш оқу орнын таңдай алады. Мүмкіндік бар. Ол жүйеге сол жаңағы жылдық қорытынды бағаларының балдары жинақталып, бірінші кезектегі оқу орын, оған егер де ілінамай қалса екінші кезектегі бар, үшінші кезектегі бар. Оған қоса бұл жобаның бір жақсылығы кез келген сарбаз
әскер қатарына шақырылған сарбаз, ол қорғаныс министрлігі болсын, төтенше жағдай болсын, ұлттық ұлан сарбазы болсын, мемлекеттік қызметі болсын, шекара қызметінің сарбазы болсын. Егер де ол ұсыным егер атанбаса, жаңағы 1500 ғана ол шектеулі сан. Оның несі егер атанбаса, ол 2 жыл қызметін аяқтағаннан кейін 2 жыл ішінде кез келген Қазақстанның жоғары оқу орнына ақылы, бірақ түсу барысында ОБТ тапсырмайды. Жеңілдік қарастырылған. Иә, сонда жеңілдіктер қарастырылған. ОБТ тапсырмайды, түсу емтихандарын тапсырмайды. Оған қоса әскери кафедрада, егер ол оқу орнының әскери кафедрасы болса, әскери кафедраны тегін оқи алады. Енді жалпы қазір беріліп жатқан грант университеттің өзімен келісіп, басшылығымен келісіп алынып жатқан гранттар ғой, жаңа 80 оқу орны. Енді келер жылдан бастап мемлекеттік грантқа ұласа ма бұл? Иә, осыдан дейін ол жаңағы ректордың гранты деп аталады. Енді өзара келіссөз болғандықтан әр оқу орны өзінің шамасына қарап, өздеріне алған міндеттемелеріне соған барып, орындарын тағайындады. Қанша адамды өз күштерімен алып кете алады. Жаңағы 4 жыл болсын, 5 жылдық оқу болсын соны. Ал енді ел президентіміз биыл 6 мамырда кейбір заңнамалық актілерге өзгеріс енгізуге қол қойып, келешекте 2025 жылдан бастап бұл толық қамды мемлекеттік грант болады. Ол дегеніміз оқу тегін, шәкіртақы және де неге жатақхана бірінші курс студенттеріне жатақхана деген басымдылық. Жай енді сырттан келген балалардан қарағанда, сырттан болғанда өзіміз мектеп бітіріп, сол жақтан келген балалардан қарағанда басымдылығы болады жатақханаға деген. Иә, отан алдындағы парызын өтеймін деушілерге керемет мүмкіндік. Жалпы енді осы әскерге шақырылған сарбаздардың қанша пайызында жоғары білім бар? Жоғары білім алып келетін сарбаздар. 2023 жылды толыққанды 37531 сарбаз шақырылған болатындығын қорғаныс министрлігіне. Солардың арасында 1960-ы жоғары білім болған. Ал енді қазіргі 2024 жылға толық айта алмаймыз. Өйткені күздік шақырылым ол 42-тен 90 аралығында шақырылым жүріп жатыр әлі де. Көктемдік шақырылымда 20 мыңға жуық сарбаз шақырылды. Соның арасынан 841-і жоғары білім бар. Дегенмен қазір мерзімді қызметке деген көңілді жастардың тартылуы өте жоғары. Мүмкін кей уақыттарда ата-аналар түсінбей жатады, жаңағы байланысқа шығып жатады, неге мен балам алмады, мен балам грамота алды дейді. Енді қазақта айтады ғой, кірпі қарға баласын атпағым дейді, кірпі баласын жұмсағым дейді, кім өзіне баласын жамандық дейді. Дегенмен де ол уәждемені артыру және де мемлекет грант болсын, жаңағы 100% жеңілдік болсын, оның бәрі саны шектеулі ғой. Тек алғыр балалар, өз міндеттерін жоғары көрсеткішпен көрсеткен балалар, енді ол толыққанды жаңағы әскерге барған сарбаздың бәрі ниет білдірмейді. Кейбірлері мысалға қызметі біткеннен кейін үйіне барып, достарымен сұхбаттасып, содан кейін хабарға шығып жатады. Мен осылай осылай еткен едім. Сонымен біз оның жүйеден қараймыз, біз айтамыз, сіз ниет білдірмепсіз ғой, қатыспаймын деп айтыпсыз ғой. Құжаттама бар, олар баянаттарына қол қояды. Осы құжаттарда сіз осылай қабылдапсыз ғой, иә, соны мен дұрыс түсінбей қалыппын деген сияқты бір өкініштер болады енді әрине. Енді Рүстем мырза жаңа айтып жатсыз, келесі жылы осы мемлекеттік грантқа тегін оқу, жататын жері тегін және шәкіртақы алады. Жалпы осының барлығы қазір сарбаздарға мотивация беріп жатыр ма? Немесе осы күнге дейін оқып жатқан студенттердің атынан сіздерге алғыс хаттар келіп жатыр ма? Мысалы мына студент сіздерден әскери борышын өтеп келіп еді, үлгерімі жақсы деген секілді. Әрине, осы 2023 жылдың қорытындысын айтайық. Биыл осы жаз уақытында 34-тен астам оқу орын өз тарапынан алғыс хаттарын жіберіп жатыр. Сарбаздарға осылай тәрбиелеген команда бөлім басшыларына, қорғаныс министрлік басшылығына үлкен алғыстарын айтады. Олар өз тараптарынан жауапкершілігі жоғары, жігерлі, уақыты келеді алғырлардың арасында жауапкершілігі мол, сондай деген сияқты алғыс хаттар көптеген келіп жатыр. Оқу гранттарынан бөлек жұмысқа орналасу жайы қарастырылған ба сіздерге?
Әзірге таңға ондай жағы қарастырылған жоқ. Дегенмен қорғаныс министрлігі өз тарапынан егерде сарбас әскери оқу орнына ниет білдірсе, өмірін келешекте офицер немесе сержант, бізде әскери колледждер бар, әскери институттар бар. Яғни әскери университеттерде бұл тізімге кіреді ғой. Иә, біздің қорғаныс министрлігінің үш әскери институты бар. Ол Алматы қаласында орналасқан құрлық әскерлерінің әскери институты. Радиоэлектроника байланыс әскери инженерлік институт Алматы қаласы, сон Ақтөбе қаласындағы әуе қорғаныстарының әскери институты және де Петропавл қаласында Ұлттық Ұлан академиясы бар. Осы төрт әскери оқу орындар сол жаңағы 80-ден астам оқу орын қатарында бар. Егер келешекте офицерлік өмірін жалғастырам деген сарбаздар ниет білдірсе, олар әсіресе сол әскери институтқа түсіп, келешекте толыққанды 100% жұмыспен қамтылған болады. Бірінші күннен бастап әскери қызметшіге қандай әлеуметтік көмектері бар, соның бәрі толыққанды қамтылатын болады. Жақсы. Рахмет, Рүстем Мырза. Құрметті көрермен, бізде студияда болған Рүстем Төлегенов, Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігі әскери білім және ғылым департаментінің цифрландыру және жоғары оқу орындарының қамтамасыз ету басқармасының офицері. Біз жалғастырамыз. Америкалық жазушы Ақмарал атауымен кітап жазып шықты. Ақмарал сақ заманда өмір сүрген жауынгер әйел. Дала өркениетінде жауынгер ерлермен қатар жау жүрек әйелдер болғанын баяндайтын роман жайында ақштағы тілшімізден білейік. Джуди Линдберг қалың оқырманның көңіліне жол тапқан бірнеше тарихи романның авторы. Ширек ғасыр қаламы мұқалмаған жазушының жаңа туындысы Алтай өңіріндегі жауынгер әйелдің өмірінен сыр шертеді. Ақмарал атты роман дала өркениетіндегі әйелдердің жауынгер ғана емес, көшбасшы болғанын да айғақтайды дейді автор. Сақ заманнан табылған ойы өрнектердің бірінде марал бейнеленген екен. Сол себепті кітаптың атын Ақмарал деп қоюды ұйғардым. Бұл кітапты жазу идеясы осыдан 15 жыл бұрын келіп, жылдар бойы іздендім. Сіздердің аймақтарыңызды зерттедім. Орта Азиядағы көшпенді әйелдердің өмірін, салт-дәстүрін, олардың әдет-ғұрпын түсіне бастағандай болдым. Осылайша Ақмарал атты туындыны жазуға бел будым. Шытырманға толы оқиға Алтай тауларын өрбейді. Жастайынан аттың құлағында ойнап, жауынгерлік өнерге машықтанған қаршадай қыз жерін қорғап ел тыныштығын күзетеді. Тұла бойы намыстан жаралған Ақмарал елінің көшбасшысы болудан сайды. Жаугершілікте қол бастап халқына пана бола алған ол көп ұзамай махаббаттың шырмауына түседі. Ақмаралдың жауынгерлік өнерін ұнатпайтындар да болады. Солардың бірі Ержан. Бірақ оның Ақмаралға деген сезімі уақыт өте ояна бастайды. Жалпы тарихқа үңілсек, әйелдердің нәзіктігінен бөлек, олардың күші мен қоғамдағы рөлін көрсету мәдени нормаларға қарсы болатын. Бірақ көшпенділер мәдениетінде әйел көшбасшының болуы қалыпты екенін аңғарасыз. Менің романымда да солай. Қаламы қарымды жазушының айтуынша кітапты жарыққа шығаруда бір талай қиындықтарға кезіккен. Лайықты баспа мен қаражат табу солардың бір сыпырасы ғана дейді ол. Дегенмен оның да шешімі табылып, кітап бірнеше ай бұрын жарық көрді. Ал оның бағасын беру келешектің ісі. Бастысы, оқырман қауым көшпенділер дәуіріндегі көшбасшы әйелдердің рөлін түсінсе игі дейді ол. Талғат Алманов, 24 кезет, Ақштан. Отаным, Қазақстанды сағындым. Сазген сазы фольклорлық этнографиялық ансамблінің Германиядағы концертіне келген көрермендер осылай деп көзіне жас алды. Республика күніне арналған іс-шараны отандастар қоры майындағы Франкфурт қаласындағы еліміздің бас консулдығы және Алматы қаласының әкімдігі ұйымдастырған. Мерекелік кешті шетелдегі жерлестеріміз қандастармен қатар еуропалық саясаткерлер де келіп тамашалады. Халық әні Дедумаяудан бастап батыс классиктерінің ариялары шырқалды. Қос шөктен күмбірлеп Құрманғазының адайы да Моцарттың түрік маршы да күй болып төгілді. Республика күндері өткен концертте сазген сазы ансамблінің Еуропадағы тыңдарманға дайындаған ән шашуы әлем елдерінде кезекпен кезек саяхаттап шыққандай әсерге бөледі. 40 жылдық тарихы бар өнер ұжымы зор дайындықпен айрықша мақсатпен келгені мерекелік кеште бірден байқалды. Жүзге жуық мемлекеттің шығармалары бар.
Bırak biz her şakka çıkan kezde sol memleketin de şarmasın ala kelet gözümüzde dəstür var. Onun içinde aytatımızda Kazağımızın köne dəstürlü küy ən öneri bu. Men olsa bütkül əlemde əygeli kompozitorlardın klasikalı şarmalarda bizim ansambildin repertuarında var. Altın köpür boğandıktan manday mədini işşara o kişilerde öte kerek. O kişiler onu sağınadı. O şeye gelip halkımızın dasturumuzda görüp olardı bir 10-20 yılğa ruhani azık berip ketedi. Sonuqtan bunday iş-şaralar biz üçün öte kımbat. Konsertke Almanya'nın 14 kalasının 300-ге жуық көрермен келді. Арасында Норвегия мен Чехиядан жеткен отандастарымыз да болды. Жиналған қауым әншілермен бірге әндетіп, Қазақстандағы кездерін еске алды. Сағыныштың көз жасы да төгілді. Талай жыл бұрын атағонысына көшкен немістер де туған жерін аңсап, ерекше күйге бөленді. Скучаю по той жизни. Туған жерме деген сағынышым ерекше. Сонда өсіп өндім ғой. 52 жасыма дейін Қазақстанда өмір сүрдім. Концертті тамашалап көзіме жас келді. Отанымды сағындым. Өнерпаздардың киімінен бастап ойнау тәсілдеріне дейін қатты ұнаттым. Кәсіби дайындықтары әлемдік деңгейде. Елдеріміздің арасында қарым-қатынас достық рәуіште жақсы дамып келе жатыр. Және соның алтын діңгегі ретінде мәдениетті атап өтер едім. Өзара мәдениетімізден хабар алып, бір-бірімізді жақын тани түскенде ғана қалған салалар қарыштап дами бастайды. Дипломатиялық қарым-қатынастардың беки түсуіне, отандастар арасындағы байланыстың жандана беруіне ықпал еткен қазақ өнері әлі талай сахнаны ән мен күйге бөлемек. Ердана Ержанұлы, Павел Рубан, 24 KZ, Германия, майындағы Франкфурттан. Түрік елінің астанасы Анкарада Қазақстанның республика күніне арналған салтанатты қабылдау кеші өтті. Оған зиялы қауым мен шетелдік дипломатия өкілдері және Түркияда тұратын қандастарымыз қатысқан. Қазақстанның Түркиядағы елшілігі ұйымдастырған мерекелік іс-шарада ән күйден бөлек қазақы дастархан да жайылды. Қонақтарға киіз үйде ұлттық тағамдар ұсынылды. Кешке Түркия Ұлы ұлттық мәжілісінің төрағасы Нуман Куртулмуш қатысып, ата жұрттағы туыс жұртты республика күнімен құттықтады. Бағымсыздығынан бояды. Geçen bu kısa süre içerisinde Қазақта мынадай сөз бар. Бірлік болмай тірлік болмас деген. Түрк мемлекеттері арасындағы осы ынтымақтастықты күн сайын нығайтып жолымызды жалғастырып келеміз. Сонымен қатар Қазақстанның әйгілі тұлғаларының бірі Берлиндегі түрік шейіттігінде жатқан Мұстафа Шоқайдың әр түркінің бірінші өз отаны болса, екіншісі Түркия деген маңызды сөзі бар. Қазақстанның Түркістанның Қожа Ахмет Яссауидің рухани мұрасы әлемге таралған жердің дос және бауырлас халықтармен бірге ұлттық мерекеде болғаныма қуаныштымын. Түркия мен Қазақстан арасындағы достық мәңгілік болсын. Kazakistan Cumhuriyeti bizim öz vatanımız. Kazakistan da bizim vatanımız. Sonduktan bu kutlu gün. Bağırlarımızın kuanışın bölüsü için Osmaniye kalasından arınayı geldim. Tilimiz, tarihimiz ben, salt dastürümüz bir. Bu birlikte bolaşaqqa da aparmak biz. Kazak-Türk karım katınası kün sayın karıştap dağınıp geled. Barlıq salada ıntımaq tastığımız joğara. Onu odan sayın nığaytu için Türkiye beyliği barın salıp otur. Respublika günümüz kutlu olsun. Kuatlı Kazakistan'da kuru bizde arkaşanda kuantat. Марокко көгінде домбыраның қоңырын халықтады. Африкадағы ең көрікті елдердің бірінде алғаш рет ұлттық өнеріміз ұлықталды. Қазақстанның Мароккодағы елшілігі ұйымдастырған іс-шара республика күніне арналған концерт Мұхаммед ұлттық театрында өтті. Онда Еркеғали Рахмадиев атындағы мемлекеттік академиялық филармония мен Рабат қаласының үлкен оркестрі өнер көрсетті. Іс-шараға жергілікті және шетелдік қонақтар қатысып, елордадан барған өнерпаздарға қол соқты. Әсіресе хореографиялық топтың ұлттық нақыштағы биі ерекше қошеметке ие болды. Концерт соңында Рабат оркестрі қазақ әндерін орындаса, Астанадан барған әншілер араб әндерін шырқап, көрерменнің ықыласына бөленді. Рабатқа келген қазақ өнерпаздарының композициялары өте керемет болды. Ұқсастығымыз бен айырмашылығымыз әрине бар. Дегенмен қазақтың музыкалық аспаптарымен орындалған араб туындыларына таң қалмасқа болмады. Көзімізге Орталық Азиядағы жайлаулар, қонақжайлық пен өнер елестеді. Ұйымдастырушыларға рахмет. Қадірлі көрермен, әзірге осы эфирде болған Динара Кунафина және Дастан Мырсалым келесі эфирде кездескенше.